Менің отаным Қазақстан туристік экспедициялық жасақ қатысып отырған номинация туризм, спорт, денсаулық және демалыс. Тақырыбы Жетітөбе Сақпатша қорғандары. Армысыздар. Әдептелдің баласы алыстан сәлем береді дегендей, қымбатты ұстаздар, құрметті қазақ халқылары және бүгінгі менің отаным Қазақстан атты байқауға қатысушылар. Мен Жамбыл облысы Баймырза Беспаев атындағы мектеп-гимназияның 9-шы сынып білім аушысы Қуатбек Мерей. Төл тарихымызбен, өлке тынысымен терең таныстыру мақсатындағы бас қосуда, туған жерді сүю парыз, сүю үшін білу парыз екелі, киелі Жамбыл өлкесіндегі рухани мәдени мұраларды таныстыру бақыты маған бұйырып тұр. Тараз, тарихымыздың темір қазығы деп бекер айтылмаса керек. Жобамның мақсаты Жамбыл облысына қарасты Жетітөбе Сақпатша қорғандарын 3D элементтерін қолдана отырып, SketchUp бағдарламасындағы жұмысымды сіздерге таныстыру. Күтілетін нәтиже Жамбыл облысы Жетітөбе Сақпатша қорғандарының зерттеу барысында белгілі болған құпияларды сіздерге таныстыру және де Қазақстандағы туризм кластерінің негізін қалау. Самсыған сары далада құс ұшса қанаты талатын, тұлпар шапса тұяғы тозатын, кең байтақ елімізде зерттеліп зерделенбеген қаншама құнды ескерткіштер жатыр. Сонау ежелден ұлы Тараз атанған Әулиеата төңірегіндегі елді мекенде рухани мәдени мұралар қаншама. Солардың бірі Жамбыл облысына қарасты Жетітөбе Сақпатша қорғандары. Мен туып өскен ауылдан небәрі 6-7 шақырым шығысында орналасқан, ал оның батыс бөлігінде 27 майда қорымда жатыр. Олардың өлшемдері әртүрлі. Олар бізге сонау темір дәуірінен хабар беретін көне көз құнды бай мұралар. Сол кезінде патшаларға арнап үлкен қорымда салынса, есік алдындағы малшылар мен жалшыларға, яғни әлеуеті төмен отбасыларға кіші қорымда салынған болатын. Осы кезеңге дейін белгісіз болып келген бұл обаларға баға берген академик Карл Байпақовтың пайымдауынша, бұлар біздің заманымыздан бұрын 7-6 ғасырға тән, яғни бұлардың кем дегенде 2,5 жылдық тарихы бар. Алтын адам қазақ феномені болып табылады. Кезінде жаһанды таң қалдырған, есік обасынан табылған алтын адам әшекейлеріне ұқсас, таза саф алтыннан жасалған аң стиліне байланысты алтын әшекейлер Жетітөбе қорғанының 1-2 қорымынан табылып отыр. Енді аң стиліне байланысты әлемнің 4 бағытын нұсқап тұрған қыранның бүркіттің басы табылған. Ең қызығы, бүркіттің басы сағат тіліне қарама-қарсы бағытталған. Қорытындылай келсем, қазақ тамырын тереңге жіберген, осынау қасиетті даласынан табана тұрмаған халық. Сонау сақ үйсін ғұндардың ұрпағы, ата жұртта қара шаңырақты сақтап қалған халық. Сондықтан да біз өз тарихымызға тереңнен көз жүгіртуіміз қажет. Сіздерге таныстырып отқан жобамның бірі ауыл жастарына қолайлы бағдарламалар санын арттырса, яғни мектеп аясында қолданылатын Tinkercad.com, Blender, SketchUp сынды бағдарламалардан бөлек қолайлы бағдарламалар санын арттырса, және де ауыл жастары өздерінің компьютерлік сауаттылықтарын дамытса, нұр үстіне нұр болар еді. Сонда осындай республикалық аудандық жарыстарда емін-еркін өз ойымызды туризмді дамытуды еркін қорғап шығар едік. Сіздерге көрсетіп отқаным Жетітөбе Сақпатша қорғанының Қарастай Қамыстыбұлақ шатқалын тектұрмас кешенін қосып, арқан жол, яғни орысша канатная дорога дейміз ғой, сондай тартсақ, Қазақстанның туризмнің дамуының белгілі бір қадамы болар еді. Сонда біз әлем жұртшылығының назарын өзімізге аударып, туризм кластерін одан әрмен дамытар едік. Назар аударғандарыңызға рахмет.